Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі бағдарламада. Жұмыспен қамтудың жол картасы негіз. Аясында Сарқан ауданда аулалар, ойын алаңдар жаңартылып жатыр. Ең алғаш көшіп келгенде, бұл жерде двор, ары, жылу мүлдем болмаған. Қызметтік иттер қалтқысыз қызмет етеді. Қапшағай гарнизоны, әскери полиция бөлім қызметкерлері иттерді заңбұзушылармен күреске машықтандырады. Күйеуге шықтым келеді. Жетісу телеарнасы таспалаған жаңа туындының алғашқы бөлімі ертең көрерменге жол тартады. Я, мен де басымнан өткен, сол себепті маған ешқандай қиындық тудырған жоқ. Образды сомдап шығу жеңіл болды. Алматы облысында соңғы 9 айдың қорытындысы бойынша бала өлімі төмендеген. Өткен жылғы есепті кезеңде 12.4% болса, биыл 3%-ға қысқарған. Ал ана өлімі азаймай отыр. Бір ғана шілде айында 7 жағдай тіркеліпті. Көңіл көншітпейтін дерек Талғар, Ұйғыр, Жамбыл, Балқаш ауданында анықталып отыр. Бұл туралы бүгін әкімдікте өткен жиында айтылды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов аудан қалалардағы сала жауаптыларымен онлайн жүздесті. Денсаулық сақтау ұйымдарына жыл басынан атқарылған жұмысты бір пысықтап шықты. Қазіргі жауапты кезең індетпен күрестегі шаруаларын тыңдады. Бұл бағытқа өңірде 13.8 миллиард теңге бөлінген. Оның 8.8 миллиард теңгесі болжамды екінші толқынға бағытталып отыр. Аудандарда 12 оттегі станциясы іске қосылған, жуырда тағы екеуі салынады. При республиканском показателе 7. Біз қазір бар күшімізді індетті ауыздықтауға салып жатырмыз. Денсаулық сақтау ұйымдары бүгінде қажетті құрал ЭВЛ аппараттармен қамтылған. Биыл 180 жедел жәрдем көлігі мен 12 жылжымалы медициналық кешен сатып алынды. Ендігі жоспар жыл соңына дейін облыстың санитарлық көліктері 80%-ға жаңарады. Жедел жәрдем бригадаларының саны 165-тен 205-ке дейін көбейеді деп көзделіп отыр. Маска тағу ағзаны вирустан қорғаудың бір жолы, сондықтан қоғамдық орындарда бетперде тағу мәдениетін қалыптастыру маңызды. Осы орайда Талдықорғанда 5 күнге жалғасқан қайырымдылық акция өтіп жатыр. Аясында еріктілер халық көп шоғырланған жерлерде тұрғындарға қорғаныш құралдарын таратты. Вирустан сақтану жолдары, оның алғашқы белгілері түсіндіріліп, ақпараттық кітапшалар берілді. ЕГС облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен, өңірлік азаматтық альянсының ұйытқы болуымен ұйымдастырылды. Сонымен қоса жомарт жандар шаһардағы 40 отбасыға көмек көрсетті. Көпбалалы отбасылар, тұрмысы төмен жанұялар азық-түлікпен қамтылды. 2000-ға жуық маска таратамыз. Сонымен қатар политехникалық колледждің студент волонтерлар бар. Негізі 30 волонтер тартылған болатын. Негізі бар, бетперде тағып жүрген көп адамдар, бірақ та кейбіреулерінде жоқ. Сол себепті біз насихаттап жүрміз. Елде індетті жұқтырғандар күрт көбейе бастады. Бір тәулікте 500-ге жуық адамнан коронавирус анықталды. Басым бөлігі Нұр-Сұлтан қаласы, солтүстік Қазақстан мен Павлодар облысы тұрғындары. 222-сі Шығыс Қазақстанда тіркелген. Қауіпті дерт әсіресе осы аймақта дендеп барады. Бұдан бөлек Ақмола, Батыс Қазақстан және Қарағанды облысында да эпидемиологиялық ахуал салыстырмалы түрде нашарлап барады. Айта кетейік, республикамызда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 115 мыңға жуықтады. Сарқан ауданында ескірген ғимараттар жөндеуден өтіп, балалар ойын алаңдары жаңартылды. Тозған жолдар мен инфрақұрылымдар ретке келтірілді. Бұл жобаның барлығы жұмыспен қамту жол картасы негізінде іске асырылды. Мемлекеттік бағдарлама аясында бөлінген қаражат тиімді игерілуде. Ауданда 36 жыл бойы қаңырап тұрған мәдени нысан қайта жаңғырды. Қарабөгет ауылындағы бұл ғимарат құрылысына 260 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. 220 орынға арналған нысан заман талабына сай жабдықталып, халықтың рухани демалуына жағдай жасалды. Мердігерлер осы қарашаның ортасында қолданысқа беруді жоспарлап отыр. Мамандардың айтуынша, мұнда 4 үйірме ашылып, 11 адамды тұрақты жұмыспен қамту көзделген.
концерттер болсын, басқадай бір жағдайлар болсын, соған дайындалып, ауылдың береке бірлігіне де бәріне жақсы ғой, соған қуанып атырмыз. Келесі жылы Көктерек ауылдық мәдениет үйінің жобалау сметалық құжаттары жасалып атыр. 2022 жылы Алмалы ауылдық мәдениет үйін күрделі жөндеуден өткізсек па деп жоспарлап отырмыз. 23 жылға пограничник ауылдық мәдениет үйін күрделі жөндеуден өткізсек па деп жоспарымыз бар. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен аудандағы ескі жолдар жаңарып, инфрақұрылымдар реттеліп, заманға сай балалар ойын алаңдары орнатылды. Сарқан қаласында 24 көп қабатты тұрғын үй ауласы бар. Биыл оның 9-ына балақайлар үшін жаңа ойын құрылғылары қойылды. Есік алдында абаттандыру жүргізіліп, жедел жәрдем, төтенше жағдай көліктері емін-еркін кіріп шығуына жағдай жасалды. Бұл бағытқа 600 миллион теңгеден аса қаражат жұмсалған. Көш келген кезде бұл жерде двор, ары жылу мүлдем болмаған, былай айтқанда құр баспананың өзі болды. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, барлығы өте керемет, жоғары деңгейде жасалған. Балалар ойнайтын жер бар, бұрын осы бала шағын ойнату үшін аула-ауланы, мектептердің стадиондарын шарлап кететінбіз. Қазір міне өзімізде де бар, қаладағы тұрғын үй сияқты өз-өзіміз сезінеміз. Сарқан жұрты мемлекеттік бағдарламадан бөлек өз күштерімен әлеуметтік мәселені шешуге атсалысып жатыр. Мәселен, Тасқұдық және Қазыбаев ауылдарында бастауыш сыныптарға арналған мектеп салынуда. Игі іске ауылдардың қол ашық жомарт жандар ұйытқы болып отыр. Бастауыш мектебі негізі 50 орындық арналған мектеп. Қазіргі таңда 25 бала білім алуда. Біздің ғимаратымыз ескі тозық жеткен мектеп болғандықтан ауыл тұрғындарының қолдауымен, өздерінің бастауыменен ауылымызда осындай жаңадан бастауыш мектепке арналған ғимарат салып берді. Алла қаласа, енді осы 2090-да осы жаңа ғимаратта сабағымызды бастасақ деп отырмыз. Енді ауыл тұрғындарына айтатын алғысымыз шексіз. Енді көріп тұрғандарыңыз, бұл Тасқұдық ауылы. Бұл жерде енді мына аудан халқы болып жалпы жұмылып отыр. Енді бұның сомасы 25 миллионға жақындап болады мөлшері. Мына Қазыбаев ауылында ағарту бастауыш мектебі бүгінгі таңда 95% дайын. Енді жақын арада соны уже қолданысқа береміз. Аудан әкімдігі өкілдері мәліметінше аудандағы белсенді кәсіпкерлер демеушілігімен тағы бірнеше нысан жөндеуден өтпек. Көкізек ауылының фельдшерлік акушерлік пунктін күрделі жұмыстары басталып 1 желтоқсанға аяқталуға жақын. Осы игі істі басқа округ ауылдық округтерінде тұрғындары, әкімдері қолдап, келесі жылға осы әлеуметтік сала бойынша бірнеше мектеп және фельдшерлік пункттердің құрылысы және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлап отырмыз. Жалпы ауданда жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 54 жоба іске асырылуда. Олардың жұмыс барысы аудан әкімінің тікелей бақылауында. Мамандардың айтуынша, жоспарланған жобалардың жартысынан көбі аяқталып, қолданысқа беріліп жатыр. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Десанттық шабуылдаушы бригадасының әскерилері жауынгерлік тумен қоштасты Талдықорған және Қапшағай гарнизонда. Отан алдындағы борышын өтеп, мерзімдері аяқталған 500-ден аса жас десантшы туған елдеріне қайтты. Жауынгерлік тумен қоштасу кез келген әскери үшін ерекше рәсім. Әрбір әскери қызметкер кезекпен армияның абыройын, жауынгерлік дәстүрлерін бейнелейтін жауынгерлік тудың алдында бас иді. Осыдан дәл бір жыл бұрын отан үшін қызмет етуге ант қабылдаған сарбаздар бүгін қимастықпен қоштасты. Қапшағай гарнизонында 400-ден аса жас десантшы туған аймағын аттанды. Отан алдындағы борышын адал өтеген сарбаздардың жауынгерлік тумен қоштасу рәсімі Талдықорған гарнизонында да жалғасты. Сарбаздарды запасқа шығарып салу салтанаты биыл шеру алаңында бұрынғыдан өзгеше өтті. Қауіпсіздік шараларын арақашықтықты сақтап, маска, медициналық қолғап киген сарбаздар сап түзеді. 100-ден аса мерзімдер аяқталған сарбаздарға бөлім командирлері алғысын білдіріп, ауылдарына аман есен жетулерін тіледі. Әскери қызметкерлеріміз десанттық даярлық бойынша даярлықта қатысып, парашютпен секіру түрлерін орындады. Және де елімізде болған пандемияға қарсы күресте бұл әскери қызметкерлеріміз табандылық таныта білді. Өйткені олар бізбен бірге иық тіресе отырып, осы пандемияға қарсы дезинфекциялық жұмыстарға қатысты. Бұл әскери қызметкерлердің отан алдындағы абыройлы атқарған қызметтері үшін алғысымызды білдіреміз. Өзінің жақсы қырларынан көрсетіп, әскери және де физикалық дайындықтан және де ең бірінші десантшының міндеті деп алуға болады. Әуеден 800 метр биіктіктен секірдім.
мен осы десант шабуылдаушы бригадасында әскери қызметімді өтегенімді мақтан тұтамын. Жастарға айтарым, жас сарбаздар әскерден келуден қорықпаңдар. Отанымызды, Қазақстан республикамызды біз жастар қорғамағанда кім қорғайды? Қызметтік міндеттерін адал орындап, үлгілі әскери тәртібі, жауынгерлік және дене даярлықтағы жоғарғы көрсеткіштері үшін әскери қызметшілер грамота, алғыс хаттар мен марапатталды. Сонымен қатар оларға естелікке арнайы дайындалған бейнероликтер табысталды. Рахат Рахымжанов Қорғаныс министрлігіне қарасты Талдықорған Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметін көмегімен. Қазақстан Республикасының әуе қорғаныс күштері бірқатар жас маманмен толықты. Алматы облысындағы Жетіген гарнизонда әуе күштерінің кіші мамандары оқып шықты. Салтанатты жиында санитарлық талап сақталды. Әскери бөлімнің оқу орталығында мерзімді әскери қызметшілер оқу курсын аяқтады. Сарбаздарға кіші маман курсын аяқтағаны туралы сертификаттар табысталды. Енді жас мамандар одан әрі әуе қорғанысы күштерінің әскери бөлімдеріне жіберіледі. Онда олар әуе шабуылына қарсы қорғаныс әскерлерінің авиациялық техникасы мен қару жарағының бөлімшелерінде әскери қызметін өтейді. Решился я прийти в армию. Мен әкем сияқты әскери қызметкер болуды шештім. Ол кісі 20 жылдан бері қызмет етіп келеді. Әскерге келіп, радиолокациялық станция оператор мамандығы бойынша өттім. Өте жақсы деген бағаға тапсырдым. Енді Ақмола облысындағы әуе қорғанысы күштерінің жауынгерлік бөлімінде өз білімімді көрсеткім келеді. Бәріне сәлем жолдаймын. Воздушной обороны в Акмолинской области. Жетігендегі 78-де 639 әскери бөліміндегі оқу орталығы әуе қорғаныс күштерінің кіші мамандарын дайындайды. Практикалық тәжірибеден өткізу үшін арнайы 12 оқу зертханалық сыныптары құрылған. Мұнда әскери бөлім базасында тәжірибелі офицерлер мен жоғары білікті оқушылар құрамы қызмет етеді. Продолжить обучение для военнослужащих. Мерзімді қызметтегі әскери қызметшілер үшін оқу ұзақтығы 5 ай. Кейін одан әрі бөлу олардың оқыту ерекшеліктеріне қарай әуе шабуылына қарсы қорғаныс және әскери әуе күштері бөлімдері бойынша бөлінеді. Жыл сайын оқу орталығы 600 мерзімді қызметтегі әскерилерді оқытады. Оның 260-ы әуе шабуылына қарсы қорғаныс, 340 авиациялық мамандары бар. 6 айлық оқу барысында олар электр орнатушы, радиолокация станция операторы, зениттік зымыран және радиотехникалық әскерилер операторы сияқты мамандықтарды меңгереді. Бұл алған білімдері азаматтық салаларда да жарамды. Жалпы орталық құрылғалы 2000-нан аса кіші буын мамандарды даярлаған. Алмат Хамид, Жетісу арнасы Қорғаныс министрлігіне қарасты Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен. Ит, адал дос, сенімді серік сайып келгенде қорғаушы жауынгер, іздегенін таппай қоймайтын ізгесуші. Қапшағай гарнизоны әскери полициясының бөлім қызметкерлері қызметтік иттерді дайындықта ұстайды. Түрлі жаттығулар арқылы заң бұзушылармен күреске баулайды. Жауынгер иттер тәртіп бұзушыларды жазбай таниды, арпалыса кетеді. Диверсиялық барлау топтарының әрекетіне осылайша жол бермейді. Мұның бәрі кинолог әскери қызметшілердің дағды дайындығының нәтижесі. Кинолог мамандар иттерді күшік кезінен қызметке дайындап жаттықтырады. Негізгі бағыттары полиция органдарының қызметінде практикалық тұрғыда қолдануға даярлау. Наша служба основном проводит профилактику. Біздің қызмет негізінен есірткі мен жарылғыш заттарды іздеу, сондай-ақ оқ-дәрілерді анықтау бойынша профилактикалық шаралар жүргізу. Қазіргі уақытта біздің питомникте 5 қызметтік ит бар. Олардың әрқайсысының өз бағыты бар. Мысалы, есірткі іздеу, мина іздеу, патрульдік іздеу және күзет. Мұнда нұсқаушылар төрт аяқты серіктерімен бірге күнделікті тәртіпке сәйкес әртүрлі жұмыстар жүргізеді. 20 минут ішінде берілген тапсырмаларды тыңғылықты орындауға әрекеттенеді. Бұл жердегі қызметтік иттердің негізгі тұқымдары неміс, бельгиялық овчарка, лабрадор. Бұл иттер өздерін жаттығу барысында жақсы көрсетеді. Ауа райы жағдайына да тез бейімделгіш дейді кинологтар. Мы воспитываем с 2-3 месячных щенков. Біз 2-3 айлық күшіктерді тәрбиелейміз. Олардың бейіміне байланысты қызмет бағытын анықтаймыз. Мұндағы әр иттің жеке күтіп баптаушысы бар. Күтіп бағу, тамақтандыру және тәрбиелеу сол иелерінің ісі. Бұл жердегі әр иттің өмір жасы ұзағанда 8 жылға барады.
Әскери полиция бөлімінің қызметкерлері әр жылдары қызметтік иттердің арқасында жеті құқық бұзушылықты анықтаған. Оның ішінде есірткі мен жарылғыш заттарды заңсыз сақтау істері тіркелген. Қапшағай гарнизонының кинологиялық қызметі жыл сайын қарулы күштер арасындағы түрлі халықаралық жаттығуларға белсенді қатысып келеді. Бірнеше рет қызметтік иттер сайысында жүлделі орындарға ие болған. Медет Жұмабай қорғаныс министрлігіне қарасты Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен. Жетісуда өткен онлайн айтыс өз мәресіне жетті. Бас жүлде 500 мың теңгенің сертификаты Райымбек ауданының ақыны Аят Жәнібекке бұйырды. Жүлделі бірінші орында Талдықорған қаласының ақыны Жанатбек Айдарәлі, екінші орында кербұлақтық Ақыт Дастанұлы, үшінші орында талғарлық Нұрислам Әбітілді иеленді. Жүлдегерлер ақшалай сертификат және алғыс хаттармен марапатталды. Естеріңізге сала кетейік, сөз додасын облыстық рухани жаңғыру жобалық кеңсесі ұйымдастырды. Үш күнге созылды, оған облыстың әр аймағынан 18 жас қатысты. Үміткерлердің өнерімен өрелігіне жетісулық бас ақындар төрелік етті. Әр саланың білгірлері бағалап, артықшылығын орын алған кемшіліктерді де айтты. Жалпы облыстық ішкі саясат басқармасы мен рухани жаңғыру жобалық кеңсесі ұйымдастырған Біржан мен Сара жас ақындар айтысы биыл алғаш рет өткізіліп отыр. Бұдан бұрында айтыстарға қатысқан, бірақ бап пен бап сай келмеді ме, адамның өзінің айтатын уақыты болады ғой, кезі келетін. Менің бағыма осы облыстың бас жүлдесі осы орайда келіп отырған секілді. Бұл онлайн өткендіктен әдеттегі сахналық айтысқа қарағанда кішкене өзгешеліктер көп. Сахналық айтыста халық көп болады, қошамет көп болады, соған қарай жүйріктің шапқан сайын делебесі қозады деп ақының да сол қошаметпен делебесі қозады ғой. Ондай жағдай болмағандықтан кішкене шабытқа тұсау болған секілді болды, бірақ сонда да Құдайдың ауызға салған сөзін айтық деп ойлаймын. Күйеуге шыққым келеді. Жетісу телеарнасының кино қоржыны тағы бір туындымен толықпақ. Жұма күні арна түсірген су жаңа сериал көрерменге жол тартады. Комедия жанрындағы қысқа метражды туынды телеарнада түсірілген бірінші фильм емес. Бұған дейін шығармашылық ұжым О Ләйла, Омарбек Мерген сынды деректі фильмді жарыққа шығарған. Осы сен қашан күйеуге шығасың, я? Қашан күйеуге шығасыз? Қашан енді? Ажардың ақбозаты ханзадасын іздеу хикаясы осылай басталады. Жасы 20-дан әлде қашан асып кеткен қыздың таныс дос туыстары бәрі-бәрі тұрмысқа шығуын тезірек күтеді. Өзі де осы күнді тағатсыздана тосып жүр, бірақ... Тез арада күйеуге шығатын жігіт табу керек. Ал кім бар? Кім бар? Мен бармын, Ажар! Ажар әлі өзіне лайықты азаматын кезіктірген жоқ. Көңіл білдірген көптің ішінен серісін біраз күтті. Біреуінің мінезі, енді бірінің түрі ұнамады. Созбалап жүрген бұл қылығы үйдегі ата-анасына да жақпады. Қыздарын ренжітіп алмайын деп, олар болашақ құдаларын өздері іздеуді қолға алды. Сол кездегі қыздың бастан өткерген комедиялық жағдайлары сериалда баяндалады. Мұнда басты рөлді Мадина Әліпбек сомдап шығады. Бұл оның кино әлеміндегі алғашқы қадамы. Актерлік қабілетін сынап көрген оған Ажардың образы оң жамбасына дөп келіпті. Себебі дәл осы жағдайды қазіргі күні өзі де өткеріп жүр. Иә, менің де басымнан өткен. Сол себептен маған ешқандай қиындық тудырған жоқ. Образды сомдап шығу жеңіл болды. Қиындық болды. Себебі шаршайсың. Кейде суық болады, кейде ыстық болады. Сондай кездері кішкене қиынырақ болған болмаса, жалпы түсірілім барысы маған ұнады. Туынды 10 минуттық 10 бөлімнен тұрады. Авторы белгілі режиссер Данияр Саламат. Сериалдың сценарийін бастан аяқ өзі жазып шыққан. Оқиға желісі бір қыздың бастан өткендері болғаны мен қазіргі күннің өзекті мәселесі. Режиссер осыны нысанаға ала отырып, әзілмен жеткізуді жөн көрген. Қыз оң жақта 20-дан кейін отырып қоса, яғни 25-тен арғарда отырып қоса, оны түртпек дей болса шен жақтан. Өйткені бізге қанымызға сіңіп кеткен, ол 20-дан асқаннан кейін, 30-ға тақағаннан кейін, ол құтты орнына қону керек. Осындағы кейбір комедиялық ситуацияларды біз негіз еттік. Содан кейін қыздың өзі көшеде танысады. Яғни осындай жасқа келгеннен кейін ол әрине ізденісте болады, ол іздейді. Осындай
зенс кезінде қыздың басынан өткен комедиялық ситуациялар. Фильм ешбір шығынсыз түсірілді. Бюджеттен қаражат бөлінген жоқ, актерлерге де гонорар төленбеген. Қосалқы рольдерді Жетсу телеарнасының журналист қыз-жігіттері өздері ойнайды. Барлығы шынайы көңілмен ақысыз қызмет етті. Бір айдың ішінде таспаланған туындының бірінші бөлімін ертең қарашаның 6-сы кешкі сағат 22:00-де көре аласыздар. Ал аптаның жұма сенбісінде дәл сол уақытта арна эфирінен табасыз. Камшат Мухамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетсу арнасы, Талдықорған. Футболдан Алматы облысының жасөспірімдер құрама командасы Қазақстан чемпионатынан жүлдемен оралды. Жерлестеріміз Шымкентте өткен ел біріншілігінде қола жүлдені жеңіп алды. Жарыс барысында бірқатар үздік өнер мен балым мамандар көзге түсіп футбол академиясына шақырту алған. 15-16 жастағы бозбалар арасында өткен ел біріншілігінде жетсулық команда жанкүйерлерін жерге қаратқан жоқ. Әсіресе қақпашы Еркебұлан Мұқашев тамаша өнерімен көрермендер көзайынына айналған. Ол қақпаға бағытталған доптарды сауатты қайтара білген. Осылайша үздік ойыншы атанып, футбол академиясы шақырту алып отыр. Жалпы 2-ші сыныптан бері футболмен айналысып жүрмін. 8 жылдай болды. Негізгі біздің тренер өте жақсы дайындайды. Бұл жерде біз Шымкенттен бұның алдында 2-ші орын алдық. Чемпионат Қазақстаннан осы жолы 3-ші орын алдық. Қайрат, Астана, Ордабасы деген команда ойналым келеді. Жетсулық команда Қазақстан чемпионатында Қарағанды, Тараз және Шымкент 17 футбол ұжымдарын жеңген. Ал жартылай финалда астаналықтарға есе жіберіпті. Дегенмен қола жүлде үшін өткен ойында Шымкенттік қыраннан 4-0 есебімен басым түсті. Жалпы нәтижеге енді осы карантиннің арқасында осында жағдайлар болғаннан кейін көңіліміз толады. Жаман емес, жақсы. Енді алдыда одан да үлкен жетістіктерге жетеміз деген ойдамыз, Құдай бұйыртса. Өз деңгейлерінен бір 60% қана, 70-67% дайындықпен ғана бардық қой. Қазір жас футболшылар кезекті дайындықтарын жүргізіп жатыр. Барлығының мақсаты кәсіпқой футболшы атану. Жетсу клубында ойынап, ел құрамасының қатарында өнер көрсету. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосын, Жетсу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта, саулықта қалшайық.